Самар ауданы Колынжон ауылында Бұрай мектебі атты жіксіз оқытудың пилоттық моделі іске қосылған білім ордасы ашылды. Финдік және сингапурлық білім беру жүйесінің тәжірибеге пайдаланбақ. Оқушылардың озат болу үшін беделді мамандарды жұмысқа шақырған. Қазақтың көрнекті ағартушы педагогының аты берілген мекеме алдағы уақытта жоғары нәтиже көрсетеріне мектеп ұжымы шек келтірмейді. 600-ден астам тұрғыны бар елді мекенде қолға алынып жатқан пилоттық бағдарлама ауыл тынысы үшін жасалған игі істердің бірі. Ал осы білім ордасын салуға демеушілік еткен Айдын Рахымбаев. Әлемдік деңгейдегі халықаралық мектептердің дамып жатқанын көріп, өз елімізде де жоғары дәрежеде оқытатын білім ордасын ашқымыз келді. Бұл әзірге эксперименттік кешен. Мұнда бөбекжай, бастауыш мектеп, орта және жоғары мектеп, сонымен қатар ауылдың барлық тұрғындарына арналған комьюнити орталығы бар. Бүгінгі күні ауылдық жерде озық үлгідегі финдік және сингапурлық білім беру жүйесімен қамтылған алғашқы кешен деп толық айта аламын. Ауқымды кешен балалардың оқуға деген қызығушылығын арттырып, балабақшадан бастауыш мектепке дейін стрессіз өтуіне көмектеседі. Оған қоса, одан әрі оқытудың арнайы дайындалған тәсілдерін де қамтиды. Осы комьюнити центрдің жалпы мақсаты тек қана балаларға емес, бүкіл ауылдың халқына қызмет көрсету. Оның ішінде жаңағы мына музыка үйірмесі де бар, кинотеатрымыз да бар, жаңағы клуб деп айтамыз, мәдениет ошағымыз да бар. Құлынжон ауылына атпасын бұрып арнайы шақырылған шара қонақтарының бірі танымал кәсіпқой боксшы Жанқош Тұраров. Спортшының айтуынша ел болашағы жастар болғандықтан келешек ұрпақтың жан-жақты дамуына көңіл бөлу аса маңызды. Осында керемет шара өтіп жатыр, мектеп салынып жатыр. Бұл мектеп жаңағы соңғы жабдықтармен толтырылған, ішінің бәрі ашқанда соңғы 21-ші ғасырдың жаңа жаңағы оқуға, білімге арналған бүткіл құралдардың бәрі бар ішінде. Мен өзім өте қуандым, жаңа ішіне кіріп көріп, ағамыздың жаңағы істеп жатқан өз ауылына еңбегі. Әр ауылдың осындай мықты азаматтары өз ауылына осындай мектеп салса, осындай білімге атсалыссақ, біз алмайтын қамал болмайды. Финляндияның білім беру жүйесі әлемнің үздік рейтингінде. Оқушылар осы күнге дейін қалыптасқан стандартты тәсілден алып қойдың нәтижесінде жаңа методикамен оқып, мол тәжірибе алу мүмкіндігіне ие болмақ. 200-ге жуық бала тәлім алып жатқан білім ордасының мақсаты ауылдың дамуына үлес қосып, өркениетті ұрпақ тәрбиелеу. Ал мына кабинет дизайны заманауи бағытта жабдықталған. Кешенде сонымен қатар баланың ақыл-ойын дамытуға арналған осындай робототехникалар да бар. Бұл баланың бағдарламалау мен алгоритмдік ойлау қабілетін сонымен қатар техникалық қиялын да дамытады. Мұнымен үздіксіз айналысу нәтижесінде балада инженерлік қабілеттер де пайда болады. Білікті ұстаз сапалы білім негізі. Тіпті қазіргі технологиялар ерекше дамыған заманның өзінде сапалы оқыту жүйесін қамтамасыз етудегі мұғалімнің рөлін еш нәрсемен ауыстыруға болмайтындығын халықаралық тәжірибе көрсетіп отыр. Сондай ұлағатты ұстаз білікті басшы Аралбек Берікұлы. Бұл мектеп негізі 1966 жылы салынған, 2016 жылы толық реконструкция ремонттан өткен, қазір қосымша жаңа ғимарат салынды, комьюнити центр деп аталады. Былайша айтқанда, қазір біз үлкен бір кешенбіз. Бұл жергілікті ауылдағы жалғыз мектеп болғандықтан, бұл ауылдың барлық балалары осы жерде оқиды, сонымен қатар қосымша аудан бойынша 40 бала биылғы оқу жылында бізге қосылды. Ал 5-6 сыныптарға тәлім беріп, дәстүрлі математикадан бөлек сингапурлық білім жүйесін оқушылар мен мұғалімдерге қатар үйретіп жүрген жандардың бірі Әлішер Сағынтаев. Аталмыш әдістің ерекшелігі есептерді өмірдегі мысалдармен байланыстыра білу. Бұл методикада тіпті қарапайым қосу азайтуды үйрететін арнайы ойыншықтары, массаны үйретуге арналған таразылары болады. Абырай атамыз айтты ғой, мысалы, мектептің жүрегі ол мұғалім деп. Мектептің жүрегі мұғалім болса, ауылдың жүрегі ол мектеп. Барлық осы қызықтар, барлық жаңалықтар осы мектепте болады, ауылдың ішінде керек. Ыбырай мектебі бұл тек білім беру орны ғана емес, сонымен қатар мәдени орталық. Оқушыларды қоғамдық өмірге белсене қатысуға баулитын орын ретінде дамуда. Кешенде 0-ден 6 сыныптарды бастауыш мектеп ретінде қарастыратын үздіксіз жүйе құрылған. Бұл жастағы балалардың логикасын, риторикасын, грамматикасын дамытуға баса назар аударылады. Династырғазыева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.